Ал Еуроодақ қауымдастыққа мүше мемлекеттерге кіретін таяу шығыс пен африкалық босқындарды қабылдайтын орталық ашылуы мүмкін. Оған Еуроодаққа мүше болмаса да Балқан елдерінің мигранттары орналастырылмақ. Ол жерде босқындар мен еңбек мигранттары тіркеледі. Кәрі құрлықта босқындарды қабылдайтын орталық Грекия мен Италияда бар. Ол жерде мамандар уақытша баспана беру туралы мигранттардың өтініштерін қарап, Еуроодаққа мүше елдерге жібереді. Осылайша Еуропа мемлекеттерінің ішкі істер министрлігі босқындар мен оларды тасымалдаушыларға арналған ортақ ақпараттық стратегия жасайтын болып келісті. Frontex шекара агенттігі жыл басынан бері Еуроодаққа 710 мың мигранттың келетін хабарлаған болатын. Сарапшылардың болжамы бойынша алдағы жылдың аяғына дейін оның саны 3 миллион адамға жетуі мүмкін. Мұндай орталықтардың босқындарды жол жөнекөй қабылдауға және уақытша лагерлерде де өтініштер алуларына мүмкіндіктер болады. Оның басты мақсаты мигранттардың көшін бәсеңдету және босқындардың нақты санын білумен олардың жеке басына қатысты мағлұматтар тексеру. Бұл орталықтар Еуроодақтың ішінде және Балқан елдерінде де құрылуы мүмкін.